Ал зағиптар және нашар көретін азаматтардың арнаулы кітапханасында оқитын өлке акциясы өтті. Оқырмандар бұл Сәбит Баймолдиннің шығармаларына ден қойған. Ақынның өмірі мен еңбек жолын туындыларының астарлы ойын көпшілікке қызы Ләззат Баймолдин айтып берді. Айтып өтейік, Сәбит Баймолдин Байғанин ауданының тумасы. Ол түрлі басылымдарда еңбек етіп, оннан астам жыр жинағын жарыққа шығарды. Жалпы кештің мақсаты жас буынға ақынның өлеңдерін насихаттау болып табылады. Ақтөбе өңірінен шыққан Байғанин ауданының дарабозы саналады Сәбит Баймолдин. Ақынның қызы Ләззат Баймолдина шақырылып отыр. Ол кісімен сұхбат жүреді, яғни ақынның әкелік қырын туралы сөз қозғайтын боламыз. Сонымен бірге қаламыздың номері 5-13 мектеп оқушылары мен ұстаздары қатысатын болады.